Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Мико. Достар, мен бүгін тегін пиар болады. Бүгін тегін пиар жасайтын бәріне, бәріне дегенде, тек 10 адам жасайтын боламын, достар. Қазақ Файр дейтін каналға жазыламыз, достар. Онда жақсы жақсы нелер болады, видеолар, кейбір кезде стрим, битва ютуберов болады. Осыған тіркеліп кетіңіздер. Мына енді 50 подписчик болсын, 50 подписчикке давай жеткізіп тастайық, достар. Мына колокольчикті басыңыздар. Ал кеттік басқасына, достар. Енді мынау қазақ дейтін, осыған, осы балаға подписчик жасап тастайық. Енді 1890 болып тұр, 2000-ға жеткізіп тастайық. Мына жақсы жақсы видеолар түсіреді, көп көп стримдер, видеолар, чит, взлом, тағы басқалар түсіреді. Күнде стрим болады мынада, күнде стрим, достар. Тіркеліп, қарап кетіңіздер. Ал 2000-ға жеткізіп тастайық, достар, 2000-ға. Ал кеттік басқасына, достар. Енді осыған, Ажлу дейін ба, соған тіркеліп кетейік да, 300-ге жеткізіп. Давай, достар, біз жеткізе аламыз ғой. Мында стрим болады, күнде стрим болады мынада, осы балада. Free Fire стрим турнирі жайлы қысқаша дейді. Күнде стрим, күнде стрим, достар. Осыған тіркеліп, 300-ге жеткізіп тастайық. Кеттік басқаға, достар. Осы Бипка газетке жазылып кетейік, достар. Осыда ертең турнир болады, осы ақшалы турнир болады ертең. Турнир, турнир деп тұр. Күнде стрим болады осы балада. 5000 подписчик бар, турнирге қатысып кетейік. Ал кеттік басқасына, достар. Енді мына менің өзім каналым, 96 подписчик бар. Енді 100-ге жеткізіп тастайық, достар, 100, 200 дегендей. Онда енді осындай видеолар бар, топ видеолар түсіремін деген ойдамын. Ал сау болыңыздар, достар! Сендермен болған мен, Мико KZ. Лайк басып, арнаға тіркелейік. Ал, достар, сау болыңыздар!